Алматыда Мейкубан Гюдзюрю каратэ додан Қазақстан чемпионаты өтті. Жарыста 6 облыстан 250-ден астам спортшы бақ сынады. Шахарымыздың намысын аталмыш турнирде 5 команда қорғады. Ұйымдастырушылар аталған дода жас спортшылардың тәжірибе алмасуына көп септігін тигізеді дейді. Салауатты өмір салтын насихаттау. Және президентіміз айтқандай, бұны бұқаралыққа жеткізу, біз барлық облысымыздан да ашып, және ауылдық жерлерден де көбірек ашып, ауыл балдарын көбірек тартсақ дейміз. Өйткені бұл біздің қазақ балдарына өте қолайлы, өйткені бұда каратенің бұл бағытында ұстасуға болады, күрес әдістерінің кеңінен қолданылуға болады. Ұрып соғуға, қолмен аяқпен және күрестің лақтыру әдістерінде, қол қайыру әдістерінде пайдалануға болады. Жарыс қорытындысы бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлерге медальдар мен дипломдар табысталды. Арнат Байсейітов, Дана Қасенова, спорт жаңалықтары.